Естай мәдениет сарайында ине шаншар орын жоқ. Арқалы жырмен айызғандыруға келген көрерменнен Аспанбек ақында аянып қалмады. Кеш шымылдығын өз ашып, қазақтың киелі домбырасымен үндескен салмақты сөз өнерін төкпелеп, әдегенен ақ залдың ішін қиқуға толтырған ол, жиналған өз жұртына жүрсінің жүйріктерінің алды екенін тағы бір дәлелдегендей болды. Шығармашылық кешке қазақ елдің еркелері мен серкелері арнайы жиылып, өнер айдында бірге жүрген талантты достарын бір туғанындай қолдап, қошеметтеп, ақжарма тілектерін әнмен де жырмен де жолдап ақжатты. Ел алдында жүрген өнер жұлдыздарының Аспанбек тек баян ауылдың ғана ұлы емес, бар қазақтың ортақ перзенті. Ертіс баян жұртының кешегі Бұхардай бабаларының ізін жалғаушысы деп баға бергендігі көрермен қауымның алдында Аспанбектің беделін одан әрі аспандата түскендей. Сахнада мәдени әдеби кештің ажарын аша түскен өнер иелерінің қатарында сыр елінен арнайы келген жыршы термеші Алихан Дүйсенбаев, әнші Бейбіт Қорған, Апош Сарбаз, Мұратжан Марғасқа, Руфат Маратұлы, Дәурен Сейітжанов сынды қазақ эстрада жұлдыздары болса, сол қонақтардың ішінде Аспанбек өзі ерекше үлгі тұтар бүгіндегі айтыстың дарабозы Ринат Зайытовтың орны жиылған көптің алдында өзгешелеу болған сыңайлы. Оған не себеп екенін ақынның өзінен сұрап көрдік. Бүгінгі кеш осы көптен бері мынау Серік Құсанбаев ағамыздан бері қарай керек өңірінде айтыс өнерін бір өңірді танытып, осы елдің атын танытып, белгілі бір белеске жеткен адам өзім бауырым жақсы көретін өнердегі тағдырласым секілді. Соның бүгін бір кішігірім шығармашылық кеші, бұл енді бұл кеш Аспанбектің бір толық шығармашылығын көрсететін кеш деп айту өте қиын. Ол тек қана бір елдің алдында есеп беру шығар. Ондай болу заңдылық, себебі Аспанбек осы елдің еркесі, осы елде ол кеш беруге міндетті, ақылы. Ақын кешінің шарықтау шегі Ринат пен Аспанбектің шағын айтысы болды. Қош жүйрік астарлы ой өріп, әдемі әзілге жол бергенде көрермен шапалақ ұрудан тынбады. Айтыс аламанында ағалық жол көрсетіп жүрген Ринат ақын Аспанбек інісіне қараса жасындағы өзін көретінін айтып, ағынан жарылғандай болды. Ринат ақынның астарлы сөзі «Аспанбектей ұлыңды алақанда тербеңдер, көре алмай жатса біреулер қолды бірақ сермеңдер» деген ойды аңғартса, Ертіс баян өңірінің қалың жұрты төл перзенттерін шынымен де алақанда аялап жүргендігінің айқын көрінісін танытты. Павлодар облысы әкімінің арнайы құттықтау хаты мен сый сияпатын жеткізіп, шайырына шығармашылық шабыт тілеген жергілікті мәдениет басқармасының басшысы Ардақ Райымбеков жылы лебізін жеткізсе, сахна сыртында осы елдің ел ағалары да Шұғатаев шығармашылығына ерекше тоқталып өтті. Ертіс баян өңірі ақын ұлдарына осылайша құрмет көрсетуде. Халықтың тілеуі біреу ғана. Тек Аспанбек ел үмітін сөндірмей аспандай берсе болғаны. Әсел Жақсыбай, Досымбек Тоқай, Ертіс Информ.